Кентаулықтар қыс түскелі жылуға жарымай отыр. Үш жылдан бері тұрғын үйлердегі құбырлар мардымсыз жылу беріп келсе, аяз түскелі жағдай тіптен ушыққан. Сондықтан тоңған жұрт пәтер ішінде қалың киініп, электр құрылғыларымен жылынуға мәжбүр. Үйдің ішінде отырып қалың киініп, былай адам бітіп емін еркін мынадай немен отырамайсың да? Балдар да отырады, ана тамға кірсең суық, сол бір жерде жиналып, бәріміз тоғырлап бір жерде жатамыз, ананы қосамыз даған. Көп ауырады, көп скорый шақыра береміз, больницаға да жатып қабатырмыз, укол, ақшамыздың жарысы уколға кетіп жатыр. Қазір үйлердегі жылыту батареялары сұп суық, тұрғындар мамандарды шақырғанымен олар құбырдың ескіргенін айтумен ғана шектелетін көрінеді. Мына біздегі тетіс бар ғой, нөмір 5 тетіс, ол сервис үш шашаған, басқасын ауыстыру керек, болмаса газға өткізу керек. Өз 21-ші ғасыр ғой қазір. Әлі жаурап отқан адамдар бар да, от жағып. Мына 90 үй жаурап отыр. Қазір 3 ай болды. Шығамыз, бәріміз боздық шығарамыз, үйден болмайды. Трубаны ауыстырған кездерімізде болды. Одан да жылымайды. Су кеп тұр, бірақ мұздай болып тұра береді. Кентаудағы нөмір 5-ші жылыту орталығында қатты аяз кезінде 6 қазандықтың 3-і бірінен соң бірі істен шыққанын айтады. Ал әр 5 жылда жөнделуі тиіс қазандықтар кейінгі 11 жылда мүлдем жөндеу көрмеген. Қазіргі жұмыс жасап тұрған 6 қазандық күрделі жөндеу жасау керек. Одан кейін жаңағы 2 қазандық союздан бері істемей тұрған. Оны да реконструкция жасап, оны да реконструкция жасап қалпына келтіруге болады, қаражат бөлініп жатса. 19-шы жылы 8-ші қазандық өту керек еді күрделі жөндеуден. Ол өтпеді. Тойс қаражат тапшылығы болды. Уақытысында заявка берілмеді. Енді жаңғыз ол сондай бір қателіктер болған шығар. Ал Кентау әкімдігі модульді қазандық қоямыз, не пәтерлердегі жылу жүйелерін ауыстырып, автономды жылыту қазандығын орнатамыз деп уақыт оздырып алғанын айтады. Сондықтан бұл республикалық бюджеттен қомақты қаржы сұратамыз дейді. Сөйтіп 21 шақырым құбырды ауыстырмақ ниетте. Магистралды жүйелердің реконструкциялау жұмыстары, қайта қалпына келтіру жұмыстарына шамамен 6 миллиардтай ақша қажет. Ол 21 километр, ол жерде 500-лік трубалар бар, 300-лік трубалар бар. Әртүрлі диаметрде. Олар жаңағыды предизолированный труба деп айтады. Сол жаңағыдай современный қазіргі таңда өзінің сыртында жаңа қаптауы бар жаңа трубаларға ауыстырамыз. Бірақ бұл жоба тек қаржы бөлінген соң ғана жүзеге аспақ. Ал әбден тозығы жеткен ескі орталық биылдан қалмай күрделі жөндеуден өтпесе, келесі жылыту маусымында қала мүлдем жылусыз қалуы да мүмкін. Гүлдана Дәурен, Мәди Жаппарханов, Тұрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.